Сырма құрметті студенттер, бүгінгі өтетін сабағымыздың тақырыбы, дәрісіміздің тақырыбы станциядан жүктерді тасымалдаудың көліктік экспедициялық қызметте коммерциялық кедендік құқықтарын қамтамасыз ету. Ол қарастырылатын тақырып сіздермен өтіп жатқан қазіргі кезеңде көліктік экспедициялық қызмет көрсету негіздері пәні бойынша дәрісте осы дәріс болып табылады. Осы қарастырылатын тақырыпты ашып толық мазмұндау үшін келесі төмендегідей сұрақтарды қарастырамыз. Бірінші сұрақ мемлекеттің ұлттық көліктік құқығы. Екінші сұрақ кедендік құқықтық қызметтік жұмыстар. Дәрісіміздің мақсаты көліктік экспедициялық қызмет көрсету жұмысында коммерциялық кедендік құқықтардың қамтамасыз ету жүйелерін мазмұндау. Бірінші сауалнама бойынша әрбір мемлекеттің ұлттық көліктік құқығы экономикалық және мәдени дамуындағы өзіндік ерекшеліктерімен сипатталады. Заңдылық актілердің күштері мына төмендегідей реттілікпен қарастырылады. Қазақстан Республикасы президентінің жарлығымен немесе Қазақстан Республикасы үкіметінің жарлығымен бекітілген заңдылықтар. Заңдылық және әкімшілік актілері үкіметтің орындаушы тізбектерімен қабылданған. Сот іс тәжірибелері. Дәстүрлі бағытта қарастыратын болсақ, Қазақстан Республикасы Конституциясына сәйкес ұлттық және халықаралық құқықтар арасындағы қарама-қайшылық, алаңдаушылықтар пайда болған жағдайда халықаралық құқық жүйесіне үстемдік беріледі. Көліктік қызметтер түрлерін көрсететін құқықтық көздері алдымен қолданылады. Қазақстан Республикасы ұлттық және ішкі құқықтық заңдылықтар ретінде Қазақстан Республикасының азаматтық кодексі болып табылады. Қазақстан Республикасының азаматтық кодексінің 1994 жылғы 27 желтоқсан қабылданған жалпы бөлімінен және 99 жылғы 1 шілдеде қабылданған ерекше бөлімдерден тұрады. Осы заңдылықтар қоғамдағы барлық заттай қатынасылықтарды, соның ішінде көліктік қатынасылықтарды реттейтін мемлекеттік заңдылық болып табылады. Атап айтатын болсақ, арнайы екі тарау қарастырылған. Тасымалдау 34-ші тарау және көліктік экспедиция 35-ші тарау. Тасымалдау құжаттар жиынтығы дегеніміз бұл жүк қағазы, жол ведомсы, оның түбіртегі және жүк қабылдау түбіртегінен тұрады. Жүк қағазы негізгі тасымал құжаты болып табылады. Тиісті орындарына жеткізілетін станцияға дейін жүкпен бірге барып, жүк алушыға тапсырылады. Жүкті тасымалға қабылдау туралы түбіртекті жүк жөнелтушіге тапсырады. Ары қарай тасымал құжаты деп аталатын барлық осы құжаттарды жүк жөнелтуші жүкті тасымалға ұсынғанда толтырылады. Жүктерді тасымал құжаты кәдімгі кодталған мәтінді ақпараттан тұрады. Бланкта қарастырылған ақпарат әрқайсысы өзінің тиісті графасына жазылады. Осы аталған ведомстарды жоюға немесе кірілуге қосымша басқа да бағытта да қолдануға жол берілмейді. Енгізіп қойылған ақпарат өзгерген жағдайда жөнелтуші қайтадан жаңа бланк толтырылуы тиіс. Жол мәліметтерді өзгертіп, толықтырылған жағдайда да станция жұмыскері қолын қойып, мөртабанмен растайды. Жүк қағазы рәсімделіп болған соң, жол мен жөнелтуші арасында келісім күшіне енеді. Ол жүкпен бірге жол бойында барып, жүк алушыға жүкпен бірге тапсырылады. Жүк қағазы заңды және есептік күші бар, сол арқылы тарифтік дұрыстығын тексереді және тағы басқа жолдармен қарастырылады. Сондықтан ережеде жүк қағазын нақты жазу машинкасынан немесе компьютерде толтырылуы қарастырылған. Жөнелтуші ұсынған жүк қағазын станция басшысы мен жүк кассирі тексеріп болған соң жүкті станцияға алып кіруге рұқсат берілген. Жүк қағазының жоғары сол жағында жүкті алып кіруге мерзімі көрсетіледі. Ірі станцияларда жүк көлемі көп болғанда одан басқа жүкті қабылдау сағат жазылады. Станция басшысы вагонды барьер берер алдында 2 сағат бұрын жүк жөнелтушіні ескертуге міндетті. Жүк жөнелтушілер ескертуді қабылдауда жауапты адам
тағайындалады және оны тез арада станция басшысына хабарлайды. Бірінші сұрақ бітті, екінші сұрақ бойынша қарастырылатын мәселе Қазақстан Республикасы кедендік шекарасына өтетін жүк көліктері туралы тауарлар Қазақстан Республикасының кедендік жүйесіндегі заңының 23-ші тарауымен реттелетін кедендік рәсімдеумен өтеді. Кедендік рәсімдеу көлік құралдары мен тауарлар белгілі бір кеден режиміне орналастыру процедурасы және осы режимде Қазақстан Республикасы кедендік кодексінің талаптары мен жағдайына сәйкес шығару. Кедендік бақылау Қазақстан Республикасының кеден органдары мен кедендік ісін қадағалауға мақсатында жүргізілген іс-шаралар жиынтығы болып табылады. Сондай-ақ кеден органдарының жүктелген республиканың халықаралық келісім мен заңдарын сақтау қажет. Кедендік рәсімдерді жүргізу үшін кеден органдарына келісімшарттар дайындау. Бірінші кедендік жүк декларациясы. Екінші келісім шарттарды түзу жұмыстары. Үшінші лицензия түпнұсқасы. Төртінші экспорттық биржалық келісім жасалған туралы куәлік. Бесінші көліктік тауар жүк қағазын. Алтыншы кедендік төлем мен салықтарды төлеу туралы құжат көшірмесі. Жетінші өнімнің қауіпсіздігін сәйкестік туралы сертификат. Сегізінші тауарды шығу тегі туралы сертификат. Тоғызыншы инспекция нәтижесі бойынша сертификат. Есеп фактура. Оныншы, он бірінші сенімхат. Он екінші кедендік құн декларациясы. Кедендік тауарлар рәсімдеу декларант, яғни алушы немесе жөнелтуші тұрған аймақтағы кеден органдарда жасалу шарт. Тауарларды басқа кеден аумағында декларациялауға болады, бірақ ол үшін декларанттың төлемдермен салынатын екі қарызы болмауы және екі кеден бастықтарының келісімі қажет. Бұл жағдайда кедендік рәсім екі есеп бағасында жүргізіледі. Кедендік алымдардың қосындысы тауарлардың кедендік құнының 0,2% болады. Кәсіпорын декларациялауында өзі немесе кедендік брокерге жатады. Кедендік рәсімдеу тәртібі кедендік рәсімдеу 5 кезеңнен тұрады. Кеден рәсімдеудің бірінші кезеңі бұл кедендік жүк декларациясын қабылдау, тіркеу. Бұл кедендік органы қызмет тұлғасы кедендік декларациясында қабылдауы қажет шарттардың сақталуын тексеріп, кедендік жүк декларациясының және басқа құжаттарды сонымен қатар жүк декларациясының электрондық көшірмесін қабылдайды және тіркейді. Кедендік рәсімдеудің екінші кезеңі бұл кезең тауар кодының ТМД сыртқы экономикалық қатынастармен сәйкестігін және шыққан елімен тарифсіз реттеу шараларының сақталуын қарастырады. Қызметтік тұлға кедендік жүк декларациясының да тауар сипатының дұрыстығын, тауар туралы сандық мәліметтерді, орны, саны, салмағы және тағы басқа техникалық нормативтік көрсеткіштері бойынша рәсімдеуге ұсынылған тауардың сипаттама сәйкестігін тексереді. Кедендік рәсімдеудің үшінші кезеңі қаржылық бақылау және кедендік құнды бақылау болып табылады. Бұл кезеңде барлық құжаттардың тәуелділігі тексеріледі, яғни қаржылық бақылау мақсатында сыртқы сауда келісімдері және басқа құжаттардың сәйкестігін және дұрыс толтырылуын қарайды. Төртінші кезең бұл кедендік төлем бақылауы. Бұл кезеңде төлемдерге жауапты тұлғаның төлем бойынша қарыздары мен кедендік төлемдерді кешіктіру және кейінгі қалдыру бойынша пайыздарды кедендік ережелерді бұзғаны үшін салынатын айыппұл пенелар үстемақылар тексеріледі. Қарыз болған жағдайда көлік құралы және тауар қарыз толық төлегенше шығарылмайды. Кедендік рәсімдеудің бесінші сатысы қарауды аяқтау және шығару кезеңі болып табылады. Бұл кезеңде алдындағы кедендік кезеңдердің орындалғанын тексеріледі. Декларациялау. Декларациялау дегеніміз көлік құралдары мен тауарды шекара арқылы өткізудің бір шарты олар декларациялау болып табылады. Декларациялау деп кеден органдарына салық экспедициялық қызметінің мүшелерінің кедендік рәсімдеу бақылау мақсатында кедендік шекара арқылы өтетін көлік құралдары мен тауар мәліметтерді хабарлау болып табылады. Осымен бүгінгі лекциямыз, дәрісіміз аяқталды. Назар қойып тыңдағандарыңызға үлкен рахмет.